Еліміз бойынша баспанаға мұқтаж азаматтардың саны Түркістан облысында көш бастап тұр. Облыс бойынша 68 мыңнан астам азамат үй кезегіне тіркелген. Алайда олардың заңдылығын анықтау барысында талап бұзылған 5 мыңнан астам тіркеуден шығарылған. Осылайша үй кезегіне тіркелгендердің саны 68 мыңнан 63 мыңға түсті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша осы және өзге де маңызды мәселелер облыс әкімі Дархан Сәтібалдың төрағалығымен өткен жиналыста талқыланды. Тұрғын үй субсидиясы пәтер жалдап тұратындарға көрсетілетін ауқымы кең әлеуметтік көмек. Аталған әдіс мемлекет басшысының тапсырмасымен тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтардың жалғалып отырған баспана ақысының 50% мемлекет төлеп береді. Алайда арнайы тексеру қорытындысы бойынша жалдауды субсидиялаудан да заңсыздық анықталған. Олардың басым бөлігі Жетісай мен Сарыағашта орын алған. Өткен жылдың қорытындысымен заңсыз кезекте тұрған 5 мыңнан азамат кезектен шығарылды. Сондай ақ заңсыз жергілікті бюджеттен субсидиялап отырған 3 мыңнан аса азаматтарымыздың субсидия төлемі тоқтатылды. Осыған сәйкес енді Түркістан облысы әкімдігі тарапынан министрліктерге тиісті ұсыныстар да жолданды. Оның ішінде осы төлем ақысын субсидиялау мәселесі қағидасына тиісті өзгертулер енгізілу қажеттілігі туралы. Халықтың тұрмыс сапасын танытатын маңызды көрсеткіш баспана деп айтқан өңір басшысы Дархан Сатыбалды мұқтаж жандарды баспанамен қамту, олардың тұрмысын түзету, әлеуметтің әлеуетін арттыруға мұрындық болу әкімдердің міндеті деді. Бағананы тұрғын үй мәселелері, субсидия мәселелері, тағы басқа мына ОСИ деп айтып отырмыз. Оны біз қаншадан бері қайта-қайта айтып келіп отырмыз ғой. Енді ол жерде тікелей мына аудан қала әкімдерінің жұмысы ғой енді. Примерно білесіздер ғой, қай бойынша бізде аудандарда түсінбейді, мамандар төмен, білім жетпейді, соларды үйретіңіздер. Егер де оған да келмейтін, жұмыс істемейтін болса, онда болса басқа шара қолдану керек. Айта кетейік, өткен жылы аймақта 900 мың шаршы метрге жуық тұрғын үй пайдалануға беріліп, 3 мыңға жуық отбасы жаңа пәтерге ие болды. Сонымен қатар 55 тұрғын үй күрделі жөндеуден өтті. Аружан Маттай, Бекзат Метбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.